Республика күніне орай қосымша білім беру ұйымдары педагогтерінің шығармашылығы тақырыбындағы облыстық форум өтті. Салтанатты шараның мақсаты шығармашылық адамын тәрбиелеу процесін жаңа технологиямен интеграциялаудың маңыздылығын түсіндіру. Әр ауданнан келген шығармашыл педагогтердің атқарған елеулі жұмыстарын тілшіміз тамашалап қайтты. Қосымша білім беру өскелең ұрпақты тәрбиелеу жүйесіндегі негізгі кезеңнің бірі. Еліміздің дарынды жастары қосымша өнер орталықтары арқылы өмірге жолдамалады. Аталған форум облыстың қосымша білім беру саласының жаңалығын, жетістіктерін таныстыруды мақсат етіп, тәжірибелі педагогтың шығармашылығымен таныстырды. Облыстағы қосымша білім беруде педагогтардың атқарып отырған жұмыстарын насихаттап, олардың еңбектерін елеулету. Келер ұрпақты тәрбиелеуде қосымша білім беру ұйымдарындағы педагогтердің атқарып жатқан еңбегі ұшан теңіз. Себебі олар сабақтан тыс мезгілде оқушыларды белгілі бір түрлі кәсіпке баулайды және белгілі бір іс-әрекеттермен оларды шығармашылыққа, өнер білімге, ізденуге, ісмерлікке, түрлі-түрлі бағыттағы жұмыстарға үйретеді. Салтанатты шарада жеті аудан мен қаламыздағы қосымша білім беру ұйымдары қатысты. Құрманғазы аудандық жас туристер бекеті облыста туризм саласында қарқынды жұмыс істеп келе жатқанын баяндап, саяхаттауға, туған жердің табиғатын зерттеуге қызығушылықтарын оятып, ұлттық туризм саласын жаңа деңгейге көтеруге атсалса, оқушылардың музыкалық білімін кеңейту, музыкалық талғамын дамыту, ұлттық дәстүрдің ізін жалғар, ісмерлікке баулуы бойынша Қызылқоға ауданы Аманбай Өміров атындағы балалар өнер мектебінің педагогы Гүлдира Керімбаева шығармашылығынан көрме жасақталып таныстырылды. Саз балшықтан жасалатын бізде өте көп өнер туындысы. Әкелінді бүгін соның ішінде саз сырнай және әртүрлі мүсіндер. Саз сырнай жасау үшін және осындай мүсіндер жасау үшін бізде Сағыз ауылындағы Қызылсай деген жерде сазы пайдаланып, ол үлкен бір іріктеуден өтіп, жаңағы сүзгіден өтіліп бар, осындай ермексаз тәріздес болып пайдалануға дайын болады. Сол арқылы біз оқушыларды әртүрлі мүсін жасауға, саздан жұмыс жасауға тәрбиелейміз. Форум барысында Исатай ауданы қосымша білім беру ұйымдары педагогтерінен құрылған жігер вокалды инструменталды ансамблінің орындауында кино әлемінен саундтрек ұсынылды. Ән шашу әр ауданнан келген салтанатты шараға қатысушыларға ерекше көңіл күй сыйлады. Қосымша білім беру ісіндегі басты бағдар оқушылардың тек шығармашылық мүмкіндіктерін дамытып қана қою емес. Сонымен қатар әр оқушының жеке қасиеттерін ашып, жан-жақты дамып, өзгермелі қоғамда бәсекеге қабілетті дара тұлға етіп әзірлеу дейді ұйымдастырушылар. Форум соңында тәжірибелі педагогтер Атырау облысы білім беру басқармасы басшысының және әдістемелік орталықтың алғыс хаттарымен марапатталды.